Я достарнал аржандык. Ой, кигиздер театр ой. Сәлеметсізбе? Мен қатты шаршап кеттім. Ой, калькулятор. Қараңыздар, үлкен болып тұр прям. Сәлем достар, бізде Барбарнасына қош келдіңіздер. Сәлемен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі менің видеом сіздердің ең көп күткен видеоларыңыздың бірі болады. Бүгін мен сіздермен бірге Back to School түсіретін боламын, неужели? Қазір бізде мына жерде Фатима, Аружан, Мустафа, Жан де мама. Сәлем бәріңізге. Короче, бәріміз қазір шықтық. Қазір канцелярия алуға баратын боламыз. Тағы да білмеймін, кім қарап қалуымыз мүмкін. Но вот, бүгін біз енді 1-қыркүйекте Фатима 1-сыныпқа барады, Аружан 7-сыныпқа, мен 9-ды бітірдім, ал Мұхамеджан, короче, 5-сыныпқа барады. Сондықтан да біз, короче, бәріміз осы сыныптар үшін, өзіміз үшін енді канцелярия қарауға барамыз, қазір көреміз нормальный қандай заттар бар. Сондықтан да сіздерге енді осы видео ұнайды деген үміттемін. Міндетті түрде лайк басыңыздар, менің каналыма тіркеліңіздер. Олай болса, осымен мен видеомды бастаймын. 6-7-12 біз бастаймыз, кеттік. Ой, молодец! Не остро сос. Была амен? Опа, пост. А узы ты зубы, а? Вау. Пойдет курсик с кене. Кушене не курчи, а? Ау, курчи. Нам. Мы, нам было лишь нас. Серьезно. Нам, наверное? Короче, достар, біз бірінші Фатиманы 3-те 4 суретке түсіру алдық. Мектепке керек екенін тапсыру үшін. Не, Фатима? Вот, енді сосын қазір уже түсірді. Қазір распечатать етіп болғаннан кейін біз канцелярияға барамыз. Мамамдар бастады, Аружан мен Фатиманы қарап. Мен сосын қараймын. Не, достар, нау Аружандікі, Мұхамеджандікі. Қазір үйге барып сіздерге бәрін көрсетемін. Мамаша достар, біз барлығын алып болдық, қазіге барған ең көрсетем сіздерге. И қазір мұнан барлығын өшірге орналастырып жатырмаз. Все, қараңыздар, 5 пакет, анықта 6 пакет, прикинте. Қазір осын бәрін қазір көреміз өші. Өте көп нәрсе алдық әнді. Ужас. Бірінші, ну енді барлық канцелярияны алып алдық. Енді кафеге келдік, қазір тамақ ішіп аламыз. Сосын мама, Аружанға киім алуға барамыз ба? Аружан, еще Мұхамеджан. Мәжін жайы. Аружан менюмен ойнаған адам бірінші рет көріп тұрмын бұрын. Мен де. Ол, любой жерден ойын таба біледі ғой. Жоқ, қазір мұзылып, ұрыспай ма? Әдіспай. Жоқ, ақшан қарамын. Қайсы? Бай. Жоқ, құп-құп құлашты. Аржан екеуміз бұры лагман заказырды. Қазтағы фри, Фатиман борщы, и мамам пельмені. И вроде все, солай керу керек. Сосын осылай тамақтанып алып, сразу біз үйге қарай қайттық. Сосылай біз, короче, қазір үйге кіріп шықтық. Себе папам қазір бізден барат. Біз қазір Аржанға форма зерге мегаға шығамыз. Қазір енді пока шы жүрі тұрамыз. Тағады мама папаны күтіп, атақ ұжы шығамыз. Айым, Мұстафа. Поэтому осы видео лайк тапсырамын. Вообще, бастаймыз кеттік. Біз достар Аржанға киім алуға келдік. Аржан енді дәфіға таңдайды. Пенал, сумка. Мұстафа ғанында. Ой, кигіздіріп театр ғой. Қара топ-топ. Әй, жүрш. Зачем это мне? Салемет сізбе. Қалай топ-тобыңыз? Аяйма, айба? Короче, достар, Аржан мен маман әлі іздеп жүр.
Жаңа юбканы глаз менен алды. Енді бір тағы да алдында Фатимаға бүкіл школьный форма сол жерден алдық осы жерден и ар жаңа тоже осы жерден іздеп жатырмын. Мен қатты шаршап кеттім, себебі мен просто Мұстафан қарап жүрмін. Бүкіл магазинді, бүкіл меганы жауып шықты ол кірпенсе. Достар, мен неужели сіздерге қазір өзімнің канцеляриямды көрсететін боламын. Өздеріңіз көрттіңіздер, мына жерде менде өте көп заттар тұр, мектепке арналған. Сіздерге қазір барлығын көрсетемін. Мен қазір мынадай микрофонмен сөйлеп жатырмын. Себебі біздің тупой көршілер екі жақтан ремонт жасап жатыр. Без обид, конечно, но достар, реально. Сіздерге енді қазір осының барлығын көрсететін боламын, бірақ көрсетпесем бұрын міндет түрде мен сіздерден лайк және де маған тіркелулеріңізді сұраймын. Себебі достар, мынаны сіздер шынымен де өте көп күттіңіздер. Мен сіздердің қалауларыңызды орындайын деп осындай қызықты видео түсіріп жатырмын. Сондықтан да мен де сіздерден бір қалау сұраймын, пожалуйста. Енді достар, давайте бастайық. Бірінші, енді мен дәптерлерден бастайын. Мына жерлерде өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай өте көп осындай пачка целый. Бұл жерде, короче, пәндік дәптерлер. Сразу ала салдым. Бұл жерде примерно 12 дәптер примерно. Ой. Ашамыз. Такс. Мен именно қазақша дәптерлерін алдым, география пәнінен. Себебі именно осындай дәптерлерде өте көп подсказкалар болады. Осындай географиядан, алгебрадан, ағылшыннан, әдебиеттен, биологиядан, химиядан, физикадан, такс, Қазақстан тарихқа, қазақ тіл, орыс тілі, такс, геометрия және информатика сабақтарына осындай дәптерлер алдым. Ой. Енді барлығы мына жерде тор көз емес, кейбіреулері мына жерде жол көз. Сондықтан да енді, короче, сразу пәндік болсын деп барлығын сразу ала салдым. Каждыйында бұл жерде подсказкадан тұрады. Мен именно осы подсказкалар үшін алдым. Себебі бұлар өте прям удобны, өте тиімді, пайдалы. Сондықтан да... Және де енді 12 дәптер маған аз болып қалады ма деп тағы да бірнеше дәптерлерді қосып алдым. Бұл жерде осындай 3 тал обычный жол дәптерлер. Себебі мына жерде жол дәптерлер өте аз, өздеріңіз көргендей. Осындай түсте 3-ші бірдей. Және де енді мына жерде өте көп тор көз, сондықтан да екі осындай тор дәптерлер екеу алдым. Так, енді дәптерлер бітті. Өздеріңіз көргендей, менде прям коллекция дәптерлерден. Но енді білмеймін, жете ма, жетпей ма. Егер жетпей жатса, тағы да ала салу керек, себебі енді... Короче, келесі, мына жерде өздеріңіз көріп тұрғандай. Бұл осындай закладкалар кітапқа арналған, андай деген более серьезный түрін таппадым, сондықтан да осындай. Бұл жерде какой-то бір, ну короче, магнитный бір нәрселер. Бұны қалай ашып, вот өте білмеймін, осы жылы мен закладкамен точно қолданам деп ойлаймын. Оказывается, бұл өте пайдалы нәрсе. Осындай магнитті алдым. Ну білмеймін, маған удобный сияқты. Осыдан төрт ақтау, бірақ өте аз әрине, но төртеуін жеткізу керек қалайды, достар. Вот, осы төртеуін алдым. Надеюсь, мен бұны нормально қолданам енді. Так, келесі математика сабағына осындай циркуль алдым. Мен енді сразу осындай сызғыш алған жоқпын, сразу осындай набор ала салдым. Себебі бұның ішінде бізде, короче, почти бүкілі бар. Осындай кішкентай ғана пенальчик типа. Қалай ашады? Ой, достар. Все. Осындай пенал. Бір жерінде тек қана осындай сызғыштар. Осындай бір сызғыш бар, самый обычный. Сосын геометрия, там соларға арналған мынандай сызғыштар бар. Как раз осылардың бәрін алып тұрмайсың. Сразу целый бір нәрсен ғана аласың. Циркульдің ішінде бүкіл жүреді. Ал келесі жағында уже менде циркуль. Ну, енді оны ашып көрсетпей ақ қояйын. Циркульдің артығы циркуль. Білесіздер қандай екенін, обычный циркуль, еще қасына ручка қосып беріпті и циркульдің өзінің запасқылары. Мә, білмеймін енді достар, өте маған ұнағаны осы именно сызғыштарының көптігі. Басқа андай штучный қылып алып жүрмейсің, сразу бүйтіп ала саласың да.
Сондықтан да бұл маған қатты ұнады. Осы жаба саламыз. Өте күшті. Осындай наборчик. Келесі ол менде осындай калькулятор. Артында прикиньте, артында на жерде өте көп подсказкалар жазылған. Короче, менде алдыңғы жылы тура осындай не болған, калькулятор болған, бірақ розовый түсте ма, сондай түсте. Но енді қазір менде ақ те осындай, короче. Ну, самый обычный калькулятор, енді бұл маған точно керек болады. Қараңыздар. Ой. Ну, короче, нажи джип, он типа нажге битва или валат, да, типа. Где вот этот твой? Сіздер, короче, сіндіңіздер осындай калькулятор. Келесі бұл менде осындай нож. Нож дегенде, короче, канцелярский нож, кішкентайын алдым. Білмем, керек болып қалады деп осындай көк түсін ала салғанмын. Осындай. Бұл жерде еще бізде, прикиньте, сызғыш. 6 сантиметрлік сызғыш бар. Жанде прикольно, да? Ну, самый обычный, но зато компактный и кішкентай. Как раз керек болады деп ойлаймын, короче. Сосын менде келесі осындай ну, қай түшеді бұны? Білмеймін, бір шпаргалка жазады. Мен өте көп осыған шпаргалкалар жазатынмын. 9-шы, 8-шы и 7-шы сыныпта. Өте прям осындайларды ғана алып, бүкіл шпаргалка, білетінімді, білмейтінімді бәрін жазып алып, сосын осымен отыратынмын. Сондықтан да 7-8-9-ға көшетіндер. Короче, осындай әртүрлі түсті. Негізі осындайдың тағы да нелері бар екен, прозрачныйлары. Но мен оларды тапқан жоқпын өкінішке орай. Сондықтан да осындай алдым. Мен бұны ашпай қояйын енді, бұл керек болар. Сосын келесі енді біз мынандай нәрселерге көшейік. Бұл жерде менде осындай обычный клей. Білмеймін енді, может быть, керек болып қалады, достар, как бы. Сосын екі обычный, екі карандаш. Ну, самый обычный, өшіргіштері бар. Сосын менде қызыл ручка. Білмеймін неге, но может быть, керек болып қалады. Сондықтан да тоже. Сосын екі замаска, себебі менде замаскамен өте көп проблема. Замаскамен каждый сабақ қолданатынмын, каждый день қолданатынмын, үй жұмысына да, сынып жұмысына да, короче, бүкіліне қолданатынмын. Сондықтан да сразу запаска екеу. Сосын менде екі ручка, бұл екі ручка өшіреді. Бұны БЖБ-да, ТЖБ-да, там экзаменде, сондайларда қолданған өте ыңғайлы. Себебі білмегенді өшіре саласың сразу, достар. Ну, білмеймін, біреу осындай көк түсті, артында тоже өшіретіні бар. Екіншісі тоже, ой, екіншісі розовый, ну, тоже өшіретіні бар. Сосын менде самый обычный екі осындай ручка. Бұл, білмеймін, бұл самый важный шығар. Сосын білмеймін, бір мынандай ручка. Потом екі қара ручка, қара ручка білмеймін. Самый главный мен 9-шы, 8-шы сыныпта конспекттердің бәрін осы қара ручкалармен жазатынмын. Сондықтан да қара ручка мен үшін тоже өте маңызды. Сосын менде осындай өшіргіш, самый обычный қара. Так, енді достар, менде алдыңғы жылғы осындай өшіргіш бар. Мен өшіргішімді алған жоқпын. Себебі мен вообще өшіргішпен почти қолданбаймын. Иногда ғана, да, сондықтан да мен каждый жыл сайын новый өшіргіш ала бергенді білмеймін, да, короче. Сосын еще мынандай ручка бар. Бұл ручканы біз Валберстен заказ бергенбіз. Бұл необычный ручка. Бұл өте прям күшті. Себебі бұл енді білмеймін, шпаргалка там, сабақта отырып, бір нәрсе істеуге, ойнағанға, ну білмеймін енді. Өте удобный, бұл еще жазады әлі. Екеу болған, екінші сынып қалды. Сондықтан да осындай ақ түсті. Өте прям күшті, прям. Сосын мен алдыңғы жылғы тоже пеналды да ала салдым. Осындай менде қара түсті пенал болған, мен содан алғам. Сондықтан да осы жылы да новыйын сатып алмай қояйын деп осы қара пеналды алдым. Себебі мен бұны 9-шы сыныптың жартысында алғанмын. И не такой уж прям старый. Даже ескірмеген, даже кірлемеген. Сондықтан да барлығы нормальный. Енді осы пеналға нан барлығы сияма көрек. Ту, карандаштар. Такс. Ну, мен енді барлығын бірге ұстап жүрмейін шығармын енді. Ну, білмеймін.
достар, барлығы сүйді. Және де ең прям, қараңыздар, үлкен болып тұр прям. О, достар, осындай менде back to school шықты. Сіздерге ұнады деген үміттемін, себебі мына жерде өте көп прям менде заттар, сіздерге барлығын көрсеттім. Алда мен тағы да киімдер алуға шығамын, наверное, ертең шығамын. Сондықтан да менің келесі видеоларымды міндетті түрде жіберіп алмау үшін қоңырауды басып кетуді ұмытпаңыздар. Олай болса, сіздермен бірге болған мен Айша, бәріңізге рахмет, қош сау болыңыздар.